Сәлеметсіздер оқушылар. Әдебиеттік оқу сабағын жалғастырамыз. Саяхат бөлімі сабағымыздың тақырыбы егістікке саяхат. Бүгінгі сабақта кейіпкердің іс-әрекеттерін, сөздерін салыстырасың, үлгі бойынша жұмбақ өлеңдер құрастырасың. Бірінші тапсырма мәтінді мәнерлеп оқы. Дақылдар әні. Бидай. Нан анасы бидаймын, елге астық сыйлаймын. Дәнім толып піскенде қауызыма сыймаймын. Арпа. Күміс мұртты арпамын, ырыс құтты арпамын, еңбек етіп баптаған, еліме сый тартамын. Тары, ақ қарамын, сарымын, мен өнімді тарымын, халқым еңбек сіңірсе, қайтарамын қарымын. Сұлы, мен сұлымын ұланның, тұлпарына ұнадым, баптаған ердиқанға басымды иіп тұрамын. Күріш, күнді сүйген күрішпін, күллі жұртқа ырыспын, алсын деп ел мол өнім, ала жаздай су іштім, әдібай табылды. Екінші тапсырма мәтін кейіпкерлерін ата, олар не туралы айтты? Бидай, арпа, тары, күріш, олар өздері қасиеттер мен пайдасы туралы айтты. Үшінші тапсырма жұмбақтарды шеш. Алыстан көрсем ақтас, жақыннан көрсем дәмдас, күріш екен. Ұзын мұртты сарылар, қойнында дәні бар, бидай. Көктемде ол бір еді, күзде мың боп түледі, дән. Төртінші тапсырма кестені толтыр. Берілген тірек сөздерді кестеге орналастырамыз. Астық сыйлаймын, ырыс құты, нан анасы, өнімдімін, еліп тұрамын, су көп ішемін, ақ, қара, сарымын, күміс мұртты күнді сүйемін. Бидай астық сыйлайды екен бізге, арпа ырыс құтты, күміс мұртты, сұлы иіліп тұрады, күріш су көп ішемін, күнді сүйемін дейді. Бесінші тапсырма сұрақтарға жауап бере отырып сурет бойынша әңгімеле. Суретте не бейнеленген? Суретте егістік бейнеленген. Егістікте қандай дәнді дақылдар өседі? Егістікте бидай, жүгері, арпа, тары дәнді дақылдары өседі. Мәтінмен қандай байланыс бар? Мәтінмен байланысы бар осы егістікте өсетін дәнді дақылдар туралы. Суретке қандай тақырып қояр едің? Күздегі қызу жұмыс деп қояр едің. Алтыншы тапсырма үлгі бойынша жұмбақ өлеңдер құрастырып көріңдер. Дәнге толы кеңістік, оның аты егістік. Баптап диқан жерін алады мол егін.